Ассаламу алейкум достар, мен каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен универсальный қамырдың рецептімен бөліскім келіп тұр. Бұл қамырмен сіздер пицца, пирожки, бауырсақ, сосиска в тесте, әртүрлі духовкада болмаса майда пісіретін выпечкаларды пісірсеңіздер болады. Бұл рецептпен бір дайындағаннан кейін үнемі осымен дайындағыларыңыз келеді. Және де мен сіздерге бұл қамырдың қалай тез ашу құпиясымен де бөлісетін боламын. Сондықтан видеоның соңына дейін қараймыз, қыздар. Бізге қамырды илеуге ең алдымен сүт, қайнап тұрған су, май, тұз, қант, ұн, дрожж және жұмыртқа қажет болады. Және де қыздар, менің каналыма подписаться етіп, лайк басып, қоңырау белгісін басуды ұмытпаймыз. Ең алдымен біз сүтімізді, қайнап тұрған суымызды, жұмыртқамызды және майымызды жақсылап араластыратын боламыз. Бұл жерде мен сары май қолдандым. Сіздер сұйық май болмаса оливковое масло, маргарин де қоссаңыздар болады. Бірақ міндетті түрде микроволновкада ерітетін боламыз, қыздар. Енді дрожжымызды салып, оны да жақсылап араластыратын боламыз. Содан соң ұнымызды салып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз жұмсақ, сондай нәзік қамыр болып шығады. Қамырымыздың бетін міндетті түрде осындай сұйық маймен жағып қоямыз. Себебі біз бетіне салафан мешочек жапсаңыз да, крышка жапсаңыз да, ол қақпағына жабысады, дұрыс па? Өйткені бұл қамыр өте күшті көтерілетін болады. Сол себептен май жағамыз, крышкаға, салафанға жабыспау үшін. Міне менде жұмсақ қамыр шықты. Қамырды, қыздар, міндетті түрде микроволновкаға салсаңыздар, микроволновканы бірақ қоспаймыз. Микроволновкаға салып, есігін жауып қоямыз. Сол кезде сіздердің қамырларыңыз өте тез ашитын болады. Өйткені микроволновканың ішінде ауа жоқ. Ауа жоқ болған есебінен қамырымыз өте тез ашитын болады. Мінекей менің қамырым ашыды. Өте керемет қамыр болып шығады, қыздар. Міндетті түрде менің рецептімен дайындап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін көп рахмет. Және де мен келесі видеомда осы қамырмен қалай пицца пісіргенмен бөлісетін боламын. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Сау болыңыздар.